Onun esimin estigen kezde, batırdı da, akındı da, küyşi kompozitordı da, jıraudı da köz aldımızğa elestetemiz. El basına kün tuğanda, eleuli atqa yer salıp, eleuli nayza kolğa alğan yerlerdin isi biter me dep jırlağan akınnın jalındı jırları, oltının uranına aynalıp, jaungerlerdin namısın janıdı. Ol, Eşki Bökey ordasının Bekitay komunda, Kazırgı Batıs Kazakstan oblısına karastı, Kazırgı Jänibek audanında, Narın komunda dünyaya kelgen Kazak'tın soñğı jırawı, Махамбет Өтемісұлы. Еліміздің дамуын, өткенін жырлаған ақын жыраулар өте көп болған. Бірақ та осы ақын жыраулардың барлығы бірдей азаттық қозғалысына шығып, елінің тәуелсіздігі үшін қолдарына қару алып, өздерінің өмірлерін арнамаған. Міне осындай екі бірдей мәселені өзінің бойына жинаған әрине Махамбет Өтемісұлы деп айтқымыз келеді. Махамбет Өтемісұлы өзінің шығармаларын негізінен мұсылмандық бағытта, яғни арабша төте жазумен жазған. Патша әкімшілігі болсын, хандық билік болсын, жергілікті ру старшындары, болыстары болсын, негізінен жалпы мұсылман дініне арқа сүйеген, солардың қолдауын пайдаланған деген бір тұжырымдар жасайды. Азаттық үшін алысқан, ел үшін егескен арыстан бабамыз Махамбет Өтемісұлының қазақ әдебиетінде алатын орны ерекше. Рухы биік жырлары ақынның атадан туған аруақты ерекенін дәлдей түседі. Тарихшы ғалым Тілекқабыл Боранғалиұлы өзінің ғасырдан тәбәрәк атты еңбегінде қазақ жырының ой-санасы Абай, ар-намысы Махамбет. Абайдың ғибратымен, Махамбеттің жігерімен енсе тіктеген әлеуетпіз. Берш руының бір бөлімін басқарған ру старшыны Махамбет Өтемісұлы айтып кетуімізге негіз бар, жалпы мұсылмандықты, мұсылмандықтың салт-дәстүрлерін, әдет-ғұрыптарын өте жетік білген. Сондықтан да халқының алдында, елінің алдында, өзінің руының алдында өте беделді болған деген адам бар. Себебі 1838 жылы 12 шілде күні Исатай Тайманұлы қайтыс болып, Ақбұлақ шайқасында Махамбет Өтемісұлы тірі қалады. 8 жылға жақын уақыт Махамбет Өтемісұлы қудалауда жүреді. Бірақ та Махамбет Өтемісұлы әр ауылға барған сайын, әр елге барған сайын өзінің білімділігін, өзінің әдет-ғұрыпты, салт-дәстүрді өте жетік білетін, сол арқылы халықтың алдында жақсы әңгіме айтатын, міне содан байқауымызға болады. Махамбет Өтемісұлы өзінің жырларында көрсетеді, Өтемісттен туған 17 деп. Махамбетпен бірге, онымен бірге туған 9 бауыры да көтерілістен кейін жазаға тартылады, жазаға ұшырайды. Дегенмен де жалпы бұл көтерілістер тарихындағы, көтерілістердің азаттық қозғалысы тарихындағы Махамбет Өтемісұлының елімізге сіңірген батырлығын, тәуелсіздік жолындағы күрескерлігін әрқашан жоғары дәрежеге көтереді ғой деп ойлаймын. Махамбет қазақ елі тарихындағы ең жарқын тұлғалардың бірі. Бостандық пен еркіндікті сүйген ақын өз халқы үшін жанын пида етті. Ақын өнерімен ғана емес, сонымен қатар рухани қасиеттерімен, даналығымен, батылдығымен және адамгершілігімен көпшілікке танымал болған. Ақынның Хиуа сапарынан қайтып оралған соң күрескер серіктеріне жолдаған хаты сол кездегі жазу өнерінің үлгісін дейді деп жазады. Осы деректің өзі Өтеміс балаларының замандастарынан озық болғанын дәлелдейді.